Паралды деген күдікпен бір қатар лауазымды тұлға ұсталды. Тұлпар тальго пойыздарына билет бағасы неге шарықтап кеткені белгілі болды. Шығыс Қазақстан облысында малға арналған айыппұл тұрағы пайда болды. Армысыздар, тікелей эфирде күнделік студияда Рустам Байдәулет. Паралды деген күдікпен бір қатар лауазымды тұлға ұсталды. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ресми өкілі Жанна Бастарова хабарлады. Атап айтсақ, Атырау облысы бойынша 157-де бір тергеу изоляторы басшысының міндетін атқарушы ұсталды. Ол сотталушыны басқа мекемеге ауыстырмау үшін одан жүйелі түрде пара алып отырған. Параның жалпы сомасы 678 мың теңге. Сондай-ақ ол оған туыстарымен кедергісіз кездесуге мүмкіндік берген. Ал Ақмыл облыстық туризм басқармасының басшысы бюджет қаражатын жымқырған үшін қамауға алынды. Шенеунік жалған акт жасау арқылы қазынаның 8,5 миллион теңгесін қалтасына басқан. Ол мемлекеттік мекемеге кәдесыйлар сатып алу үшін бөлінген болатын. Қомақты қаражат осы жылдың қарашасында қолды болған. Сондай-ақ Батыс Қазақстан облысының қылмыстық атқару жүйесі департаментінің қаржымен қамтамасыз ету бөлімінің басшысы да паралды деген күдікке ілінгені белгілі болды. Лауазымды тұлғаға қатысты алаяқтық және көтеріңкі зейнетақы төлеу үшін азаматтарға арналған үкімет коммерциялық емес акционерлік қоғамның облыстық филиалының лауазымды тұлғаларына 1 миллион 70 мың теңге сомасындағы пара беруге ішкі істер министрлігінің зейнеткерлерін айдап салушылық фактілер бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Тергеу жалғасуда. Ал Қарағандыда 150 адам интернет алаяқтарының әрекетінен зардап шекті. Ұсталған күдіктілер әлеуметтік желі арқылы тауарларды арзан бағамен сатамыз, әрі жеңілдік жасаймыз деп жалған парақшалар ашып адамдарды алдап келген. Ал парақшаларға жалған суреттер, яғни қымбат зергерлік бұйымдар, тондар, автокөліктің құрал жабдықтардың суреттерін салып отырған. Сатып алушылар болса, алдын ала интернет арқылы төлем жасағаннан кейін әлеуметтік парақшалар бұғатталып, сатушылардың нөмірі сөндірулі болатынын айтады. Зардап шеккендер алданғанын түсінгеннен кейін жергілікті полиция шағымданыпты. Қазіргі уақытта алаяқтардың бірнешеуі ұсталып, қылмыстық іс қозғалған. Қалғандарын іздестіру жұмыстары жалғасуда. Полиция қызметкерлері болса, интернет дүкендерден тауар алғанда төлемді алдын ала жібермеуді ескертеді. Интернет дүкенінің сатушысы мұндағы тондардың өте сапалы әрі қымбат екенін айтып, оны арзан бағамен сатамыз деді. Мен оған қызығып алдын ала төлем жасадым. Кейін қалаған тонымды әкелмеген соң ғана мені алдап кеткендерін түсіндім. 150 фактов обращения. Біздің бөлімге 150 шағым түсті. Адамдар көбінесе интернет алаяқтардың құрбаны болады. Көбінесе олар тауарды алмай тұрып, алдын ала ақша жібереді де таңдаған заттарын ала алмайды. Сондықтан интернет дүкендерде сауда жасағанда мейлінше алдын ала төлем жасамау керек. Айналымда жалған ақша көбеюде, оны жасаумен айналысып, пайда тапқандарға қарсы күресті күшейту керек. Бұл туралы сенат депутаты Владимир Волков айтты. Оның пайымдауынша, биылғы жыл басынан бері елімізде 1,5 жалған банкнот тәркіленген. Ал олардың жалпы сомасы 7 миллион 900 мың теңгеге жеткен. Сондай-ақ 10 миллион теңгені құрайтын жалған шетел валюталары да айналымнан шығарылған. Алаяқтар көбіне 10 мың және 2 мың теңгелік ұлттық валюталарды көшіріп жасайды екен. Көбіне мұндай банкноттар базарлар мен дүкендерді айналымда жүр. Оларды шын ақшадан ажырату өте қиын. Барлық кескіні нұқсатып жасайды. Ал халықтың жалған ақшаны анықтай білетін сауаты өте төмен. Осы тұста жасанды ақшаны айналымға шығарушылар мен күресті күшейту керек деп ойлаймын. БТА банкіне тиесілі 70-ке жуық пәтер, жер телімдер мен автомобильдер саудаға шығарылады. Қаржы институтының активтерін сатып алған проблемалық кредиттер қоры келесі жылдың қаңтарынан бастап, балансындағы жылжымайтын мүліктің 25% электронды алаң арқылы саудаламақ. Бұл жайлы қор төрағасы Дәулет Бақберген мәлімдеді. Жалпы 2,16 триллион теңгеге БТА активтерін сатып алғаннан кейін қор жеке және заңды тұлғалар мен мемлекеттік компаниялардың 4,5 триллион теңге көлеміндегі депозиттерін сақтап қалған. Мұнымен қоса 6600 банк қызметкері жұмыстарын әлі де жалғастыруда. Быстрее передавать эти активы именно в рыночную среду. Жер аумақтарының көбі Алматыда, Астана мен өзге аумақтарда да бар. Біз оларды әкімдіктермен бірлесіп саудалаймыз. Ал пәтерлерде қазір адамдар тұрып жатыр. Біз оларға үйлерді сатып алуға немесе жалға алу жөнінде келісім шарт жасауға ұсыныс жасап жатырмыз. Ал сауда саттық басталған ақпарат құралдары арқылы хабарлаймыз және барынша ашық өтуін қадағалаймыз.
Бұдан бөлек проблемалық кредиттер қоры 450 миллиард қатысына банк активтерінде сатып алған болатын. Оларды сауықтырып, құнын көтеру үшін қор инвесторларды тартып, жергілікті билікпен ортақ жобаларды жүзеге асырмақ. Хабарымызды жалғастырамыз. Мемлекет басшысы жұмыс сапармен Ресейдің Санкт-Петербург қаласына барды. Онда Нұрсұлтан Назарбаев жоғары Еуразия экономикалық кеңесінің отырысына қатысуда. Жиында еуразиялық интеграцияның сауда, энергетика, сандық экономика және космонавтика салаларының әрі қарай дамуының негізгі бағыттары айқындалып жатыр. Сондай-ақ президент ТМД мемлекеттері басшыларының бейресми саммитіне қатысады деп күтілуде. Онда интеграциялық процестердің даму жайлы декларация қабылданады деп жоспарланған. Өзге де ақпараттар. Қытайдан импортталатын өнімдердің 60-90% дейіні елге заңсыз кіргізілген контрабандалық тауарлар. Осылай деген Дариға Назарбаева үкімет басшысының орынбасары Ерболат Досаевтан кедендік қызметтегі сыбайлас жемқорлық фактілеріне баса назар салуын сұрады. Сенатордың есебінше елге кіретін тауарлардың 10-45% дейінгі ғана баж салығын төлейді. Ал қалғанын өнімі тәркіленеді, немесе тасымалдаушы пара беруге мәжбүрленеді екен. Расхождение данных более 50% свидетельствует. Өкілетті органдардың жариялайтын есеп-қисабының 50% шындыққа сәйкес келмеуі тиісті ведомстволардағы көлеңкелі жұмыстарды анық байқатады. Мысалы, бір Қытай елмен ғана тауардың 11 тобы бойынша алыс-берістің статистикалық дерегінің жартысы жалған, ал ойыншық жиһаз және жеміс-жидектің барлығы контрабанда деп айтуға болады. Бұлардың жолын кесу үшін қандай жұмыстар жүргізіліп жатқаны да беймәлім. Елімізде дизель отынының экспортына шектеу қойылмақ. Энергетика министрлігі тиісті заңнамаға осындай талаптарды енгізбекші. Осылайша ведомство елдегі отын тапшылығын бір жолата жойып, қымбатшылықтың алдын алмақша. Энергетика вице-министрі Махамбет Досмұхамбетовтың айтуынша, көрші елдерде баға бізден қарағанда әлде қайда қымбат болғандықтан, көбірек пайда табу үшін кей кәсіпкерлер отынды сыртқа тасуға тырысуда. Ал егер сұйық отын бағасы аймақтағы өзгелдермен теңессе, қымбатшылық мәселесі барлық тұтыну тауарларында байқалмақ. Еске салайын, осындай қауіппен бензин экспортына қойылған тыйымның қазан айында күші жойылып сыртқа шығаруға рұқсат берілген болатын. Процесс идет, все поддерживают. Процесс жүргізілуде. Бәрі бұл бастаманы қолдап отыр. Алайда меморгандардың арасында шешуге тиісті күрделі мәселелер бар. Сондай-ақ жағармайды елден заңсыз шығару проблемасы да бар. Егер аталған мәселелер шешілсе, бензиннің артық қалуы мен дизельдің елден көптеп шығарылуын тоқтата аламыз. Создает условия. Тұлпар-Тальга поездарына билет бағасы неге шарықтап кеткені белгілі болды. Бүгін еліміздің инвестициялар және даму министрлігінің өкілдері шулы мәселеге қатысты түсініктеме берді. Көлік комитетінің төрағасы Әсет Асаубаевтың айтуынша, аталған жүрдек поездар мемлекеттік бюджет есебінен қаржыландырылмайды. Сондықтан тасымалдаушы шығындарын есептей келе бағаны да өзі қояды деген ведомство өкілдері. Асаубаевтың айтуынша, келер жылдың 1-ші қаңтарынан бастап жолаушылар барлық поездардың кешігуі туралы ақпаратты 3 сағат бұрын СМС хабарлама арқылы біліп отырады. Бұл қызметті қолдану үшін вокзал кассаларынан билет сатып алу барысында, немесе www.biletrailways.kz сайтына жол жүру құжаттарын рәсімдеу кезінде ұялы телефонның нөмірін қалдыру қажет. Әуе көлігіндегі тәжірибеге сәйкес, поездардың 3 сағаттан артық кешігу кезінде жолаушыларды хабардар ету жүйесі енгізілуде. Пойыз кешіккен жағдайда тасымалдаушын жедел бөлімшесі СМС арқылы хабарлайтын болады. Өз қатарында ең бастысы бұл қызмет тегін ұсынылады және бірінші жылды осы 2019 жылдың бірінші қаңтарынан бастап толықтай іске қосылатын болады. Шығыс Қазақстан облысында малға арналған айыппұл тұрағы пайда болды. Аймақ полицейлері осылайша барымтамен күреспекші. Әрі мал иелерінің жауапкершілігін арттыру мақсаты да көзделіп отыр. Яғни тәртіп сақшылары ені немесе басқа белгісі жоқ қараусыз қалған малдарды осында келеді. Сосын полиция қызметкерлері малдың иесін іздейді. Тиісті құжаттар көрсетілгеннен соң мал заңды иесіне қайтарылады. Бүгінде мұндай айып тұрағында 1500-нан астам мал тоғытылған. Көбі жылқы мен ірі қара көрінеді. Сондықтан сала мамандары мал жаюды ұжымдастырумен қатар әр малды таңбалауды қолға алса дегенді айтады. Жалпы өңірде мал ұрлығы жиілеп кеткен. Мәселен, таяуда Семей қаласының тұрғыны еркін жайылымда жүрген 21 бас жылқысы ұрланғанын айтып арызданған. Ұры дер кезінде ұсталғанмен 16 бас жылқыны сатып үлгерген. Келтірілген залал мөлшері 5 миллион теңге. Осы жасалған ұрлықтарды сараптау барысында
көп бөлігі еркін жайымнан жасалатын көрдік. Осылдындай қылмыстардың алдын алу мақсатында ауылдық жерлерде облыс бойынша 218 тұрақ орындары белгіленген. Бұл жерлерге еркін жайымда қарасы жүрген малдар тоғытылатын болады, содан елеріне қайтарылады. Сыбаға ауыл шаруашылығы бағдарламасы қайта жаңғыртылды. Бұл жолы оны жүзеге асыруда ірі шаруа қожалықтар емес, отбасылық фермаларды дамытуға да басар назар аударылған. Несие еттері қара және ұсақ мүйізді мал басын сатып алуға бағытталған. Ерекшеліктеріне тоқталсақ, біріншіден, бұрын аталған бағдарлама бойынша 30 миллион теңгеге дейін несие алу мүмкін болса, бүгінде оның көлемі 70 миллион теңгеге жетті. Екіншіден, несиені өтеу мерзімі 7 жылдан 15 жылға дейін ұзартылса, одан бөлек үстеме ақысы 4% дейін азайтылды. Сондай-ақ тұқымды малды шетелден әкелетін шаруашылықтар мемлекеттен қосымша әр малдың басына 225 мың теңге субсидия қарастырылған. Оған қоса жас малды бордақылау алаңына тапсырған кезде тірі салмақтың әр келісіне 200 теңгеден субсидия алады. Айта кетейін, өлі сүтіміздегі жылы сыбаға бағдарламасы бойынша жалпы сомасы 14 миллиардтан астам теңгеге 627 несие қаржыландырылған. Ол бойынша елімізге 22 мыңға жуық ірі қара және 70 мыңға жуық ұсақ мал бас әкелінді. Бүгінде 50 мыңға жуық кәсіпкер даму қорының қолдауына ие болып, кәсіптерін дөңгелетіп отыр. Қор қызметкерлері қазіргі таңда нақты екі бағдарлама халық арасында сұранысқа ие болып отыр дейді. Олар қандай бағдарламалар? Пайыздық ставкасы 50%-ға дейін қысқаратын бағдарламаға кімдер қол жеткізе алады? Толығырақ келесі материалда. Дәл мына нан пісіретін наубайхананың халық үшін қалтқысыз қызмет еткеніне тура 9 жыл толды. Тұрғындар ыстық бәліштермен нанның түр-түрін осы жерден сатып алып жүрген. Негізгі азыққа сұраныстың көп болғаны соншалық, табаны мұнда тие бермейтін алыс аудандардағы тұрғындар үшін екінші, құны 200 миллион теңге болатын наубайхана бой көтерген. Кәсіпкер Елена Мамедова даму кәсіпкерлікті дамыту қорының тиімді несиелерінің арқасында халықты алысқа аттерлетпей нанмен қамтып, жеке бизнесімді жандандырып отырмын дейді. Мына цехтің өзінде тәулігіне 1,5 тонна нан өнімдері пісіріледі. Тура осы жерден дем арасында сатылып кетеді. Алыстағы тұрғындар келеміз дегенше нан қалмайды. Сондықтан даму қорының қолдауымен несие алып, бұдан да үлкен наубайхана салдық. Ал кредиттің пайыздық ставкасы 14%-бен емес, 7%-бен қайтарып келемін. Қалған пайызы субсидия ретінде беріліп отыр. 6%-дық ставкамен 5 жылға 14 миллион теңгеге өзінің тіс емханасына керек жабдықты Валентина Левкович та сатып алған. Ал Гүлмира Дамбауловаға алатын несиесіне қоятын кепіл мүлкі болмағандықтан, даму қоры кәсіпкер несиені қайтарады деп банк алдында кепілдігін берген. Жалпы қазіргі таңда аталған қор кез келген азаматқа өзінің ісін екі бағыт бойынша бастауға қолдау көрсетеді. На сегодняшний день у нас есть две самые актуальные. Бүгінгі уақытқа дейін халық арасында сұранысқа ие болып келген бағдарлама бар. Бұл бизнестің жол картасы 2020 және еңбек жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы. Екеуінің азаматтар үшін жеңіл әрі тиімді бонустары бар. Еңбекте 6%, ал бизнестің жол картасында пайыздық ставка 14%. Бірақ 14%-ның тең жартысы ақшалай кәсіпкерге қайтарылады. Айта кетейік, еліміз бойынша 50 мыңға жуық жоба даму кәсіпкерлікті дамыту қорының қолдауына ие болған. Ал 12 мыңнан астам бизнес жоба қордың субсидиясына қол жеткізген. Жоғарыда көрсетілген жобалар тек мұның бір бөлшегі ғана. Келер жылы статистика едәуір ұлғаятыны сөзсіз дейді мамандар. Ануар Карбозов, Руслан Мухамедияров, Атамекен бизнес арнасы.